Алматыда шахар әкімдігімен түрлі мемлекеттік бағдарламалар іске асырылып жатыр. Соның бірі орны бөлек бақытты отбасы орталығы. 8 аудан бойынша 8 мекеме жеке-жеке қызмет етеді. Сондағы мақсат қаламыздың түкпір-түкпіріндегі көп балалы аналарға демеу болу. Қазіргі таңда мұнда бақытты отбасын көксеп келген аналардың саны 10 мыңнан асып жығылады. Әрі нәтижесі жаман емес. Мәселен, былтыр алып шаһар бойынша 400-ден аса отанасы қайтарымсыз мемлекеттік грант ұтып, жаңа жылдан бері жеке кәсіптерін бастады. Айта кету керек, бақытты отбасы орталығына қарасты іскер ана, анадан қасиет, ақ әлем әлеуметтік жобалары мен тігін цехы жұмысын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда сол түрлі курстар бойынша 1005 ана оқытылуда. Күні бүгінге дейін әр аудандағы бақытты отбасы орталықтары 54 мың анаға кеңес беріп, 29 мың келіншекке құқықтық көмек көрсеткен. Бүгінгі бақытты отбасы бағдарламасының кезекті кейіпкері Гауһар ханым. Гауһар ханым көп балалы аналарымыздың бірі. Гауһар ханым өзі бала күнінен өте жақсы тәрбиелі отбасынан шыққан, және ата-анасы да Гауһар ханымға мейірімді аямай, мол нан беріп тәрбиелеп өсірген. Бүгінгі таңда Гауһар ханымның балалары түрлі үйірмелерге қатысып, сол үйірмелердің түрлі жүлделі орындарды алуда. Және Гауһар ханым осы көп балалы болғанына қарамастан, отбасы мен қоғамды қазіргі таңда бірге алып жүрген аналарымыздың бірі деп айтсақ болады. Мен енді өзімнің тәжірибем бойынша бөліскім келеді, себебі біз мысалы аналар балаларымыз үшін барлық жағдайды жасауға тырысамыз. Балаларымыз жетістіктерге жеткізу үшін оқысын, сондай да тағы да басқа жетістіктерге жету үшін. Мен мысалы осы қалаға 1995 жылы келдім, мектеп бітіріп, 11-ші сынып бітіріп, оқуға, жоғары оқу орнына түстім. Оқыдық, оқуымызды бітіріп, тұрмысқа шықтық. 2001 жылы тұрмысқа шықтым. Тұрмысқа шыққан кейін, енді осы күнге дейін 4 перзентіміз бар, 4 алтындай балапандарымыз бар. Өзім сол 96 жылы әскерден келгем, содан Алматыға жұмысқа келіп, Алматыда танысып, ота құрып, квартирада тұрдық. Жұмыс істеп, айлығымызды ала алмай, қиыншылықтар болды неше түрлі. Ешнәрседен қорықпаңыздар, себебі алдыға қойған мақсатыңыз ол міндет түрде орындалады. Бізде қиыншылық жағдайдан өттік, бізде үйде нан болмаған күндер болды, тамақ болмаған күндер болды. Оның бәрі уақытша, оның бәрі сынақ дейді. Егер сен жігер мінезді болсаң, оның бәрінен өтесіз. Мен үйде бізде бір тамақ болмаған кездер болды, жұмыс болмай, бір сондай бір қиын кездер болды. Қыстың кезінде біздің папамыз енді құрылысшы болғандықтан қыстың кезінде жұмыс дұрыс болмайды. Мен баламен үйде, үлкен ұл бір жасқа келмеген, үйде отырмын. Ол кезде 3 бала. Не жасаймыз, тамақ жоқ, енді әркімнен, әр туыстан сұрай бермейсің ғой. Ол күнде көмектесе алмайды. Көмектеседі, бір көмектеседі, екі көмектеседі, ол үшіншіде оның да отбасы бар дегендей. Содан өстіп мініп, бірте-бірте айтпай, Аллаға шүкір, 4 балалы болдық, үйлі болдық, машинелі болдық. Бір күн отырдым да айттым, мен магазиндерден көріп жүретінмін, енді пицца деген болатын. Енді әшейін тестасын жасап қойған, и бетіне жаңағыдай колбаса, сыр, теркадан өткізіп, изделін сүйіп, жаңағыдай кетчуп, майонез бен и пищевой пленкаға орап қойды да сатады. Соны бір қарадым, біреуін сатып алдым, да үйге келіп зерттедім, қалай жасалынған. Осыны жасап сатсам қалай болады екен деп, оны басқа бір магазиннен көрдім да, өзім жақта магазинге қарасам жоқ екен. Соны жасап көрдім, ол кезде біз үйде енді мынандай газовый отопление болған жоқ, от жағатынбыз пеш. Ауылдағындай, соны пештің үстіне прям қызып тұрады ғой плита, соған ыстық сковородқа жаңағыдай лаваш сияқты нанды пісіріп аламын и бетіне жаңағыдай майонез нені закуп жасап алып қоямын. Соны магазинге бір рет апарып едім, ұнады,
өтті, сөйтіп, сондай нәрсен бір-екі шай жасадым. Мен кішкене папамыздың жұмыс басталғанша. Ол да бір көмек болды. Мысалы, үйде балалар аш емес, қарны тамағы тоқ дегендей. Бақытты отбасына Гауһар ханым өзінің ізденімпаздығының, тағы да бір шыңдалудың, тағы бір белестерді бағындыру үшін осы біздің бақытты отбасы орталығына келген ана. Бақытты отбасы орталығы арқылы Гауһар ханым бизнес бастау кәсіпкерлік біліктілігін алып, сол білімі арқылы, сол жерде үйренген кәсіпкерлік өнері арқылы бүгінгі таңда мемлекет тарапынан қайтарымсыз қаражатқа ие болды. Гауһар ханым өзінің осы өмірдегі көңілді және өзінің сондай бір позитивті ойларының арқасында бүгінгі таңда ашып отқан кәсібі де бір ерекше. Және бұл кәсібін ол кісі жалғыз өзі ғана ойлап тапқан жоқ. Отбасымен бірге отыра, балалармен кеңесе отыра, осы кәсіп түрін таңдады. Міне осындай жолдасым бақытты отбасы деген неге тіркелген екен, сонымен қыздарым шармен айланысып, өстіп жатқан жайымыз бар. Мектепте бізде нелер бар, чаттар бар. Мектепте әлеметтік педагог бар, сол әлеметтік педагог бізде мектепте чаттар ашып қойған. Мысалы, мектепте көп балалы аналарға тегін тамақ береді балаларға, сондай кейде бір көмектер болады. Сол чатта отырған кезде бір ана жазды, бізде Жетісу ауданында бақытты отбасы деген мекеме бар деді. Сосын ол жерде жазылып отты, көп балалы аналар, жұмыс істемейтін аналар, бар ғой кішкентай балалармен. Оларда көмек беріледі, продуктылай, киімдей, сосын тегін курсы. Мені қызықтырған ең біріншісі курстар. Мен біріншіден балаларға қандай курстар бар деп сұрадым. Ағылшын тілі курсы, тігін курсы, шаштараз, маникюр. Гауһар ханыммен мен 2020 жылдың шілде айында таныстым. Содан бері қарай біз таныспыз, бір жылы жуық болды. Иә, есімде ол кісінің өзінің бір арманы болды, олар отбасымен шарикпен айналысып келген ғой негізі. Кішкентайынан балалары сол шарикті әдемілеп тойларға шығып жүрген өздері жеке бизнес ретінде. Бірақтан да оны қолдап ешкім ақша бөліп үкіметтен ондай ештеңе жасамаған, олардың жеке өзінің бизнесі болғандықтан сол арманы болды. Сол қайта-қайта хабарласып, менің бір арманым бар еді, сол орындалса екен деп. Ол қандай арман десек, атам екен бизнес бастаудан проекті ұтып алып, мен ары қарай өз бизнесімді бастасам деп жүредім деп сөйтіп келіп жүрді қасыма. Содан бақытты отбасының көмегімен атам екенге жіберілдік. Одан онлайн, ол кезде онлайн болды, онлайн оқыды. Ол өте пысық әйел, өте ақжарқын, сөздері нық, істері өнімді, сондай әйел. Өте пысық әйел, былай айтқанда. Көп балалы ана ғой енді, пысық өте. Мен енді өзімде қыздарым өсіп қалғаннан кейін маған қызық болды да сол. Ағылшын курсы, білесіздер өздеріңіз, бәрі жақта дамып келатыр. Тіл деген ол бәрі жерде керек. Сол себептен мен балаларымды курсқа жаздым, ағылшын курсына жаздым. Қызым бар оқыды. Одан кейін сам себе визажист деген бір курс болды, шаштараз. Оны барып оқыды, маникюрді оқыдық. Содан кейін бір күні айтылды, осындай бір проект болайын деп жатыр, дорожная карта деді. НПП Атамекен де бизнес бастау деген курс болады деді. Консультация, психологтың консультациясын, бизнес бастау проектісін, қалай бастау көмегін. Сосын біздің менеджер консультанттарымыздың көмегімен және де сол бизнес бастауға қалай баруға болады, қалай жолын көрсетуге болады, не болмаса онлайн, ол кезде ол қыз Гауһар ханым онлайн оқыды да, сол онлайнның қалай болуы, қалай басталуы, қалай аяқталуын барлығын осы біздің бақытты отбасы орталығына келіп үйренді да, сол оқып алды. Естественно, в первую очередь Адема пригласила ее ко мне. С Гауһар мы пару часов разговаривали, то есть
Естественно, это есть, как у любой женщины, это тревоги, страхи за будущее. И Гаухар, ее больше как бы, слушая ее, я понимаю, что человек, она творческий. И здесь как бы именно с Гаухар, поговорив, что то же самое мы сделали, огромную работу с ней проработали. И то, что мне нравится именно в Гаухар, она более была такой активной, и она говорила, что ей больше нравится как бы работать шарами. Ну, естественно, шары – это наше детство, воспоминания. И здесь мы, проработав, она выиграла грант в Атамикен. Вот. Мы ее поздравляли с этим. Конечно, это очень огромная радость. Вот. И на сегодняшний день у нее бизнес есть, оформление шаров. То есть она сама и ее же дети помогают ей. Также ее у Гаухар очень творческие дети, они участвуют. Есть сын, ему 9 лет, буквально недавно, 1 июня, он выступал на сцене, поздравлял детей, то есть пел песню именно в честь 1 июня. Ол да осы біздің жетісу ауданының көп балалы ана, өте іскер, ол өзінің басқа да өзінің жұмысы бар. Бірақ та енді міне нарықта қазіргі сұранысқа ие болып отырған мамандықты таңдай біліп, өзі алдына мақсат қояды білетін адам. Мақсатты тек қана қоя білмейді, сол мақсатқа жету жолында әрқашанда аянбай еңбек етіп өзінің мақсатына жетеді. Барлық кезде сезінемін атамнан қолдауын. Осының бәрі үшін анама рахмет айтамын. Гаухардың ұлын мен өз ұлымдай көремін. Жаңағыдай мүмкіндігі шектеулі деген кісілер, ол жерде көзі көрмейтін кісілер. Өзім айта кеткенде, Гаухар айтып отырмын ғой, өзінің алдына мақсат қоя біледі деп. Сол гранттарға қатысқым келеді. Әйелдердің барлығы негізі солай келеді. Не істеймін деп келеді басында. Бізге көмек бере аласыздар ма, қол ұшын бере аласыздар ма, хотя бы психологически былай жолын көрсетіп деген сияқты. Соны біз уже пысық әйел көрініп тұр, істі бастағысы кеп тұр. Әрине біз қолымыздың ұшынан қандай амалдар келеді, соның барлығын жасаймыз бақыт отбасында. Сол себепті ол кісінің проблемасын анықтап, бізде психолог бар, сөйлесіп, сол қандай сферада көмек керек, соны біз іліп алып көмектестік. Ол кезде ол кісіде болды иә. Қорқулар болды, не істесем болады, қалай отсам болады, көрсетесіздер ма деп. А бірақтан да ол кісіде цель болды да, сол арқылы жақсы жағынан, сол Гаухардың жақсы жағынан танимын, сол жағынан цель болды ол кісіде. Мен жасаймын, мен отамын деген. А так барлық әйелдерде келген кезде қорқыныш болады. Сол бизнес бастау курсын енді сұрастырдым, қалай болады. Соны бізге айтылды, сіздер біріншіден жолдама аласыздар. Сол жолдама бойынша сабақ болады. Қазір пандемияға байланысты онлайн курстар өтіледі деді. Мен өзім енді образованием бойынша экономист, финансист болғандықтан маған қызық болды. Жанда бизнес ашу. Сосын қой мен оқиын сол курсты деп жолдаманы алдым. Бақыт отбасына бардық. Ол кісілер өздері бізде бірінші рет болғандықтан бүткіл ата-аналардың мәліметтерін бәрін алып, центр занятысқа барып, біздің жолдамаларымызды бірден бәрімізді бірнеше ғып сразу алып келді. Біз бақыт отбасынан барып, жаңа жолдамаларды алдық. Енді бірінші потоктыққа кетті, екінші потоктыққа кетті. Мен отырып, мен жоқпын списті. Бірақ ішкі дүниемде менде үміт болды, что біз осы грантты отамыз. Себебі біз осы істі бастағанбыз, ары қарай біз осы істі жалғастыру үшін біз грант отамыз деген бізде менде өзімде сондай үміт болды. Мынандай негатив болған жоқ, только позитив. Сонымен үміттеніп отырдық. И ең соңында сол грант бізге берілді. Бастау бизнес жобасы Алматы қаласында осы 2019 жылдан басталды. Ол жерде
ең бірінші жас кәсіпкер деп басталды, сонген бастау бизнес жобасы деп ашылды. Бірінші 2019 жылы офлайн форматта оқу өтті. Это 9,5 мыңдай азамат оқып шығып, оның ішінде 4,5 мың комиссия шешімімен гранттарды ұтып, өзінің кәсібін бастады. Енді өзіңізге белгілідей, 2020 жылдан бастап, барлық әлем бойынша пандемия басталған соң, бастау бизнес жобасы онлайн форматта жүруде. 2021 жылы биылда, биылғы таңда бізде бірінші деп осы 26 сәуірден басталды. Ол жерде де онлайн форматта оқу әдісі қайтан пайдаланылуда. Бірінші леп бойынша қазір таңда 801 адам оқып шықты. Екінші леппен қазір оқу жалғастырылуда. Бастау бизнес жобасына қатысам деген азаматтарға міндетті түрде ең біріншісі жұмыспен қамту орталығына барып, сол жерден бастау бизнес жобасына жолдама алу керек. Оны алған соң екіншісі қадамы ол atamekin.co сайт арқылы өзінің құжаттарын жібереді. Құжаттары жіберілген соң бәрі данныйлары алынып, өзі группа создаваться етіп, бизнес тренерлары арғыры онлайн форматта өзін жұмысын атқарады. Бастау бизнесі оқу жатқан кезде 7 модель бойынша оқу өтеді. Ол заңгерлік бойынша, налоговый, маркетинговый исследование, соларын бәрін оқып біткен соң өзінің кәсібі бойынша бизнес жоспарын жазады. Бизнес жоспары жазылып болған соң оны комиссия алдында қорғайды. Енді бүгін осындай бір кездесуде айтып өтейін, Жетісу ауданында Гауһар апайымыз 2021 жылы оқу өтіп, үшінші леппен сүжді оқуын бітіріп, қазіргі таңда өзінің кәсібін ашуда. Оқысының кәсібі на гелевый шарларды үрлеп, соған әрбір мерамдарды, соларды бизнес жұмыстарын жасайды. Жалпы шар бизнесін бастау біздің тосқандарымыз бар, басқа қалада тұратын. Мен солардан көрінді, оларға қатты қызықты. Мен жаста екі қыз жұмыс істейтін ол жерде де. Өздерінің шар бизнестерін олар енді бастап келе жатқан болатын. Бір мерам күні біз олардың үйлеріне қонаққа барып қалдық. Сол кезде олар өздері шар жасап, қайта-қайта доставкаға жіберіп, площадьқа шығып сатып жүрді де. Сол кезде мен қатты қызықтымда, оларға да көмектестім. Содан кейін маған қатты ұнап қалды. Мен өзімнің басқа регионда екі племянницам бар, олар сол бизнеспен айналысады, оформление гелевый шары деген. Қазіргі таңда ол оформление, қазіргі таңда гелевый шары деген қолайлы болып тұр да. Балаларының сол бизнес түрі дегеніміз шарик қой, оформление шарикқа балаларының ебі бар. Адам өзі бала шағасының қандай ебі бар, үйде қандай, мысалы, магазин ашатын болсаң да, құр магазин ашатын болсаң да, сауданы білмесең, біреуге сөйлей алмасаң, ол магазин тек жүрмейді да ғой. Сол сияқты ол кісінің де бизнесі сол шарик болды. Қолынан келіп тұрған нәрселері сол оформление. Оны, мысалы, менің қолымнан келмейді ондай нәрсе да. Ол кісінің уже балаларының ебі бар, өзінің соған ебі бар болғандықтан барлығы ақылдасып, сол бизнесін сол шарик арқылы дамытқысы келген екен. Бастау бизнесқа қатысам деген азаматтар ең бастысы жұмыссыз болу керек. Жұмыссыз жүрген азаматтар, көп балалы, аз қамтылған отбасыдан шыққан азаматтар және де жастар. Осы жерде айтып өтуім дұрыс деп ойлаймын. Үкіметтен балалы күтумен отырған ханымдар, ол кісілер қатыса алмайды. Және де тұрғылықты жұмысы бар азаматтар, ол кісілер де бастау бизнес жобасына жолдама ала алмайды. Жаңағыдай мен айтып өткен категория не дейді, жастар, аз қамтылған отбасылар, жұмыс істей алатын инвалиды, трудоспособны инвалиды, сол кісілерде қатысып, осы ойындағы жүрген кәсібін шынайы осы қазір таңда жүргізуге толық мүмкіншілігі бар. Бүгінгі таңда ашқан кәсібінің өзі сондай бір адамдарға жылылық сыйлайтын, үнемі қуаныш сыйлайтын кәсіптердің бірі. Енді Гауһар ханым осы кәсібін тек жалғыз өзі атқарып, жалғыз өзі істеп жатқан жоқ. Бұған өзінің жаңағы үлкен балаларын да қосалқы жұмыс ретінде, қосалқы көмекші ретінде өзімен бірге алып жүреді.
Бұның өзі Гаухар ханымның балаларының үлкен өмірге деген жақсы қадамдармен басталуын, үлкен өмірдегі өзін қалай ұстап тұтыну керектігін, және қоғаммен қалай жұмыс жасау керектігін бүгінгі күннен бастап үйретіп жатыр. Барлық кезде сезінем атынан қолдауын. Мысалы, болады, бір шарик заказ берген кезде бір клиент айтады, маған тез, срочно керек дейді. Мен мамаға, папаға айтам, мама мен папа сразу звондап, қай жерде бар, соның бәрін біліп, тез-тез доставка мен алдырып, немесе өздері алып кеп беріп жатады. Сол кезде қатты бөлінеді, да? Өзім клиентті де жоғалтып алмаймын, және де ата-анам да соған көмектеседі. Бізге осындай керемет өмір сыйлаған үшін, және де барлық мүмкіндік бізге жаңағы жұмыс жасауға мүмкіндік берген үшін, және де жоқ деп көп айтпайды, да, всегда айтқанымызды, біздің айтқанымызды всегда мама алып беріп тұрады, айтқан затымызды, бізге всегда керекті заттарымызды алып беріп тұрады, бізді жақсы көреді қатты, бізде ол кісіні жақсы көреміз. Өйткені менің анам мені туды, ол мені бақты, және де ол бүкіл кішкентай кезімде мені бағып жүрді. Өйткені ол мені қатты жақсы көреді. Және де ол менің ең сүйікті адамым. Осының бәрі үшін анама рахмет айтамын. Гаухардың ұлын мен өз ұлымдай көрем, өйткені мен ана өнер жақтан да хабарымыз бар. Осы бақыт отбасы орталығының бүкіл мерекелерін бәрін бірге осы көп балалы аналардың балаларымен қосып өткіземіз. Гаухардың бір баласы бар. Ол менің балам. Өлең айтады, дауысы керемет. Сол мен қай жерде жүрсем де ол баланы біз концерттен тегі тастаған емес, біз өлең айтады біздің баламыз. Бақыт отбасынан бізді неге жіберді? Творческий центр Еркеле деген бар, мүмкіндігі шектеулі центр бар. Еркеле деген неде? Габдулина, Байтұрсынова қиылысында. Номерін ұмытып қалдым. Сол жерде творческий центр бар, сол жерде вокалистер бар, көп балалы аналардың балаларына, мысалы, жағдай жоқтар бар, жаңдай бар ғой отбасылар, толық емес отбасылардың балалары. Сол жерде бізді бақыт отбасынан бір кісі айтты, сол жерде жұмыс істейтін Адема деген ханым айтты, осындай центр бар, сіздің балаңыз ән айтады ғой. Сіз сол жерге апарыңызшы балаңызды, сол жерде вокал дайындайды деді. Мен сол кісіге хабарласып бардым. Ол жердің басшысы Мейрам аға деген кісі бар. Бізде ол жерде жанды мүмкіндігі шектеулі деген кісілер, ол жерде көзі көрмейтін кісілер. Бірақ өте жақсы центр. Орталық біздің бала үлкен ұлымыз, Әлқуат ұлымыз сол центрге барып сабақ алады вокалдан. Біздің вокалист мұғаліміз Руслан Башаев деген бар. Нағыма Есқалиеваның шәкірті, оқушысы. Сол кісі біздің оға сабақ береді. Сол бақыт отбасы арқылы біз сол, кстати, сол центрге де шыққамыз. Сол центрде жаңдай мен басқа аналарға да айтарым, балаларыңызды сол центрге апарып, жаңдай әнге деген несі болса, баланың таланты болса, сол жерге апарып оқытсаңыздар болады. Миллиондарға сатылмас мейірім бат анамның, мен қазақтың ұлымын. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлімнің қисаң барлығың бәрі бір туған жер қымбат. Енді бір Алланың қолдауымен ғой, әрине ең біріншіден солай бізге бұйырды. Біріншіден Алламызға мыңда бір рахмет, мың алғыс. Екіншіден осындай мекеме, бақыт отбасы деген мекеме осы үкіметіміз ашқаны рахмет. Және де жаңдай атамекенден жа осындай жобалар көбірек болсын дейміз. Осы жобаларда осындай жобалар көбірек болса, бізді аналар істі бастаймыз деген аналарға ол өте жақсы көмек болады деп деген ойдамыз. Себебі іс жасаймын деген ана ол алдыға қарай ұмтылады, ол отбасы үшін, балалары үшін алдыға ұмтылады. Ол ісін жасайды, бастаған ісін аяғына дейін жеткізеді.
өзім айта кеткенде, Гаухар айтып отырым, өзінің алдына мақсат қоя білет деп. Қойып жатқан мақсаттары, біраз мақсаттары бар. Сол мақсаттардың жолында аянбай еңбек етеді. Қазақша айтқанда өте бір тынымсыз адам. Арғарай өзін бір жетістікке жеткенен кейін сонымен тоқтап қалмайды. Ол арғарайда сол жұмысты кеңейтіп басқа өте жан-жақты. Өте жан-жақты, жаңағы осы болды мекен, осы мақсатқа жетті мекен деп тоқтап қалмайды. Арғарайды қазір сұрастырып жатырмын, енді 2 миллиондық грант бар дейді, 5 миллиондық грант бар дейді. Сол гранттарға қатысқым келеді, себебі маған болашақта бізге енді арғарай біздің ісімізді жалғастыру үшін бізге помещение керек. Енді ойымызнандай болады ғой, жер помещение сатып алсақ, даже бір участок жер алсаң, соған өзіміздің немізді, жаңдай, магазинімізді салса, уже біздің шар бизнесіміз арғарай жалғаса береді, арғарай дамы береді. Міне, құрметті Алматы телеарнасының көрермендері, өздеріңіз куә болғандай, Гауһар ханым өте көңілді, өте өмірге деген көз қарасы, өмірлік ұстанымы және балаға деген мейірімі шексіз екеніне куә болдыңыздар. Егер де сізде ойыңызда жүрген кәсібіңізді дамытып, және алдыға жылжып, біліктілігіңізді шыңдап, өзіңізді дамытқыңыз келсе, міндетті түрде біздің бақытты отбасы орталықтарына келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Егер сізде қиын жағдайда жүрген әрі көп балалы ана болсаңыз, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыз. Жаңа өмірге деген алғашқы қадамыңызды бақытты отбасы орталығынан бастаңыз.